Бәріңе сәлем, достар. Сіздермен бірге кино шолу арнасы. Бүгін біз 2017 жылы шыққан «Няня» деп аталатын киноны талдайтын боламыз. Обожаю ее. Бірінші көріністе бізге вакцина алудан қорқып тұрған Коулды көрсетеді. Оны мектепте бәрі басынады. Әрі оны әлі күнге дейін күтуші қарайтынын айтып мазақтайды. Сол уақытта сұлу қыз келеді. Ya, bu onun kütüşüsü. Kız bir balanın kulağına sıbırlap əldenini aytadı. Budan son ol korkup kaşıp gidedi. İkiyo üyge geledi. Koldun atanası kö vaxt boyu üyde bolmaydı. Sonduktan da ol kütüşümen oturadı. Kütüşü kız balasının jaqsı ekenin aytadı. Jane oğan aqşa tölemese de onmen birge oturuğa dayın boldı. Kız onu köngül köteru keşine şaqıradı. Bala birden kelisedi. Bıraq bu vaqtta ol kızdın kevdesine qarap oturdı. Дәл сол күні әкесі Коулға көлік айдауды үйретпек болады. Алайда бала өзінің дәл әкесіндей айдай алмайтынан күдіктенеді. Келесі күні Коул Меланимен сөйлесіп отырады. Коул ата-анасы бір жаққа кеткені үшін мұңаяды. Мелани оны жұбатып, ата-анасы жай көңіл көтеруге кеткен шығар дейді. Сонымен қатар ол баласының күтушісі Би кешке жігітін алып келетіндігін айтады. Сол себепті Коулға ұйықтамай, оларды бұл үшін ата-анаңа айтып бер дейді. Күндіз бала биді бір батан жігітпен көреді. Жақында көптен күткен күн келіп, Коулдың ата-анасы кетеді. Күтушісі екеуі көңіл көтеріп, билеп, оқиғалар айтып, уақытты жақсы өткізеді. Түнде баланың ұйқысы келмегендіктен, би оған шырын алып келеді. Алайда бұл мүмкіндікті жібергісі келмей, шырынды гүлге төгіп тастап, өз ұйқысы келген кейіп танытады. Ұйықтап кетпеуге барынша тырысты және Меланимен сөйлесіп отырды. Коул үйге біреудің кіргенін естіді. Ол астыға ақырын түсіп, бөлмеде бірнеше адамдардың отырғанын көреді. Олар шоу ұйымдастырып жатты. Бұл шоу балаға ұнады. Бір кезде батанды сүйу керек болды. Батан қатты қобалжып кетті. Би оған жақындап, басына екі пышақты тығып алды. Коул қатты таңғалды. Негізінде бұл топ әдейі батанмен достасты. Олар оны бұл шоуда жертва қылғысы келген. Олар жігіттің басынан аққан қанды құйып алды. Кейін бір кітапты алып, сол арқылы олардың барлық қалауы орындалатындарына сенді. Енді оларға тағы бір кінәсіз адамның қаны керек. Сол үшін де Би Коулға қарап жүр. Мұны естіп, Коул бірден бөлмесіне қашып кетеді. Ол полицияға қоңырау шалып, өзін қорғауға болатындай өткір заттар табады. Бидің достары екінші қабатқа көтеріледі. Коул ұйықта жатқан кейіп танытып, жатып қалады. Соня шприцті көмегімен Коулдың қанын алмақшы. Бұл ауыртқанымен Коул шыдады. Олар қанды алып кетіп қалады. Орнынан тұрып терезе арқылы қашып кетпекші болады. Алайда енді түскелі жатқан оны Би байқап қояды. Баланың бірден басы айналып талып қалады. Оянған ол өзінің үстелге байланғанын көреді. Бала қолындағы өткір затпен жіпті кеспекші болады. Бірақ бұл ісін басқалар айнадан байқап тұрады. Кенет үйге екі полиция кіріп келеді. Бір жігіт полицияны өлтірмекші болады. Алайда ол қызды атып үлгереді. Ал екіншісін бір жігіт өлтіріп тастайды. Бидің достары балаға қадалаға қараған. Бұл уақытта Элисон шыңғырып жібереді. Ол әлі тірі болып шықты. Басқалардың назасы оған ауғанда Коул қашуға тырысады. Джон оның артынан жүгіреді. Бірақ ойыншықты басып кетіп баспалдақтан құлап мерт болады. Би бұған шыдамайтынын түрінен ақ көрсеткісі келді. Коул бөлмесіне келіп терезе арқылы түспекші болады. Бидің досы баланы ұстап алады. Бірақ бала құлап түсіп, үй жанындағы складқа келеді. Коул онда бұзақыларға қарсы қару тауып, склад арқылы үйге кіріп кетеді. Ол матаның астына жасырынады. Соня баланың үйде екеніне сенімді түрде келеді. Бірақ оның назарын өрмекші аударады. Өрмекші бала жатқан матаға құлап кетеді. Бала қорқып оны итеріп жіберді. Соня оны байқап жақындап келеді. Коул қорғану үшін от шашуды Соняға қарай бағыттайды. Сосын бірден қашып шығады. Одан соң от шашу жарылып, Соня өледі. Коулдың алдынан Макс шығады. Ол бірден қашып, ағаш үстіндегі үйшікке кіріп кетеді. Бала қатты қорқады, бірақ Макс одан айрылып қалады. Кенет ол баланың артынан пайда болады. Коул қорққанын қайда қашарын білмейді. Бірақ Макс тұрған жер опырып, ол ағаштан құлап темірге ілініп қалады. Би Коулды атып, оған қатты ашуланады. Себебі оның достары бірінен соң бірі өліп жатыр. Балада басқа мүмкіндік болмай, ол Меланидің үйіне кіріп кетеді. Және оған бәрін айтып жатқанда Би келеді.
Куанышқа орай екеуі әжетханаға тығылып үлгереді. Кол бұл іске Меланиді араластырғаны үшін кешірім сұрап, ол Бимен соғысқанша полиция шақыруын өтінеді. Қыз Колдың батылдығына қайран қалып оны сүйеді. Кол да қуанады, ол далаға шығып, оны Би іздеу үшін қатты айқайлайды. Кейін үйіне кіріп, онда ешқандай өліктің қанның ізі жоқтығын көреді. Ол ас бөлмеден әлгі кітапты табады. Кенет артынан Элисон шабуыл жасайды. Бала оның жарасынан ұрады, қыз пышақты алып үлгереді. Ал баланың қолында тек зажигалка. Аяқ астынан Би пайда болып, Элисонды атып өлтіреді. Бала кітапты алып, оны өртеймін деп Биді қорқытады. Би оны тыныштандыруға тырысады. Сонымен қатар Би оған қауіп келтірмейтінін, оған тек қан керек екенін, осы арқылы барлық тілегін орындай алатынын түсіндіреді. Кол осы уақытқа дейін өзін пайдаланып келгеніне ашуланып, кітапты өртеп жібереді де қаша жөнеледі. Ол Меланидің әкесінің көлігіне отырып алады. Қуанышқа орай оталдыр оның қолынан келеді. Сосын ол көлікпен қызды қағып кетеді. Би өзінің осылай өлетінін білмеді. Ол көлік астында жатады. Кол Бидің батылдығына таң қалатынын айтып, бірақ өзін пайдаланғаны үшін ашуланғанын жеткізеді. Би бәрі бұрынғыдай болғанын қалайды. Алайда бұл енді баланы уайымдатпайды. Ол өлімсіреп жатқан Меланиді қалдырып кетеді. Сәлден соң полиция келеді. Мелани жігіттің батылдығына тамсанады. Себебі бұл уақытқа дейінгі оны бәрі әлсіздеп келді. Ал шын мәнісінде ол өте мықты. Колдың ата-анасы келіп, оның амандығына қуанады. Балақай жай ғана жымиып, енді оған күтуші керек емес дейді. Полициялар үйді қарап шығып, Биді таппайды. Соңында кенеттен Би пайда болып, айғалап кетеді. Осымен фильм аяқталды, достар. Арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған киношолу арнасы, келесіде кездескенше. Thank you.